Біз 2023 жылы шыққан Чарли Пуля деген байвик киноға шолу жасаймыз. Басты рөлді 007 агенті, яғни Пирс Броснан сомдайды. Достар, бейіне басты алмай тұрып каналымызға тіркеліп өтейікші. Ал ендеше ондай болса, кеттік. Кино басында басты кейіпкеріміз сынған темір тұлпарлардың қасында жүреді. Біреу кенеттен қолыңды көтер, киіміңді шеш дей бастайды. Достар, сіздер байқап жүрсіздер ме? Соңғы кездерде фильмдер бәрі осылайша басталады да, сосын қалай басталғанын көрсете бастайды. Бұл кинода солай. Чарли негізі қарапайым жігіт, жалдамалы киллер. Үйінде таң атып кофе ішіп отырады. Сосын көлігіне мініп бір үйдің қасына тоқтайды. Телефонын алып Италия жақтан үйлерді қарап отырады. Телефон шырылдап, Стэн деген шал қоңырау шалып, жас жігітке мүмкіндік бер, көрсін дейді. Чарли болса, негізі мен өзім де оны алып тастай аламын дейді. Кенеттен бір жас жігіт әр жақта үйден шығып, Чарлидің көлігіне отырады. Жас жігітті Чарли Пончик деп атайды. Олар Ролан деген жігітті алып тастамақшы. Жаңағы жас жігіттің қолында пончиктар бар еді. Соны алып Роланның үйіне апарады. Сосын бұл жас жігіт Чарлидің көлігіне қайтып келеді. Чарли оған болды ма дейді. Жас жігіт болса қазір күтейік дейді. Бір кезде жарылыстың дауысы естіледі. Сөйтсе мына жас жігіт жарылғыш затты қорапқа салып қойыпты. Үйге кірсе Ролан дегеннің басы жарылып кетіпті. Ниши деген бандит жігіт тапсырған екен. Чарли болса мына дененің Ролан екенін Нишиге қалай дәлелдейміз дейді. Артынан Чарли Бенни деген жігітке қоңырау шалып болған жағдайды айтады. Енді олар Роланды танитын бір адамды іздейді. Сөйтіп жүріп Роланның бұрынғы әйеліне барады. Ол әйел мүсін жасаумен айналысады. Чарли болса, бізге сіздің көмегіңіз керек. Ниши деген жігітке барып мына басы жатқан дененің Роланның денесі екенін айтып бере аласыз ба дейді. Бұл әйел оларға оның артыңғы жағында сурет бар. Екеуміздің есіміміз тұр. Баяғыда жасатқанбыз дейді. Сөйтіп олар көлікке барып дәлел ретінде дененің артқы жағын қараса, шынымен сурет бар екен. Бір кезде әлгі жас бала Чарлиға қару тіреп, көліктен кет дей бастайды. Мені пончик деп айтпа деп ашуланады. Өзінше ол осы іске ақшаны өз алғысы келді ме бірдеңе. Көлікке мініп алып бірақ тартады. Бірақ ақымақ жолды байқамай өзін атып тастайды. Көлік соғылады. Артынан Чарли мен мына әйел екеуі жетіп барады. Сосын Чарли Стэн екеуі тамақтанып отырады. Содан соң Чарли әлгі Ниши деген қара жігітпен кездесуге барады. Оған барып әлгі денені көрсетеді. Ниши оған ақшасын береді. Чарли кенеттен осы ақшаны бағанағы әйелге апарып береді. Ролан өзінің бұрынғы әйеліне қарыз еді. Сол себепті де осы ақшаны Чарли мына әйелге бере салады. Сосын Чарли оны тамақтануға шақырады. Олар бір кафеде отырады. Керемет тамақ екен деп жатады. Оған Чарли, мен де тамақ істеумен айналысамын. Бұл жерде керемет тамақ пісіреді дейді. Сосын Чарли мына әйелді үйіне әкеліп тастайды. Мүмкін бірдеңе шығар деп ойын айтады. Оған бұл әйел мүмкін болар уақытымен деп кетіп қалады. Артынан Чарли достарымен Стэннің туылған күнін тойлап жатады. Қонақтар кеткесін Чарли мен Стэн екеуі теледидар көріп отырады. Сосын Чарли көлігін гаражға кіргізіп ішін тазалай бастайды. Кенет бір жігіттер пайда болады. Чарли сезіп қойып екеуінде құлатып оларды көлігінің артқы жағына салып жібереді. Артынан өзінің достарын іздей бастайды. Қараса, бәрі мерт болып жатыр. Біреу өлтіріп кетіпті. Туған күнде болған жағдайларды есіне алып, кім жасады екен деп ойланып отырады. Артынан тағы да бір танысымен кездесіп, әлгі Бенни деген досына күдіктене бастайды. Қаруын дайындап, соның үйіне барады. Есігін әйел ашады. Чарли болса, Беннидің әйелін байлап қояды. Одан кейін Чарли өзінің сенімді Билд деген досына барады. Клуб еді. Нишидің жігіттері осында ма деп сұрайды. Сөйтсе, осында жүр екен. Бірінші болып Чарли Беннида тауып алады да, сосын кезек-кезегімен Нишидің адамдарын қырып тастайды. Артынан әлгі әйелге қоңырау шалып сөйлеседі. Айтпақшы, есімі Мерси. Содан бір кезде маңайдан бір жігітті байқап қалады. Ол да Нишидің адамы еді. Ол артынан еріп барып, оны да алып тастайды. Телефон шырылдайды. Тұтқаны Чарли алады. Сонда Ниши, сен тек қана екінші нөмірдегі адаммен кездестің дейді.
Чарли оған бірінші мен де кездесуге дайынмын дейді. Нишидің басқа жігіттері Мерсидің үйіне барып кезіндегі Роланның ақшаларын іздеп жүреді. Негізі Ролан оны анасының үйіне тығып тастаған еді. Бандиттар Мерсидің мүсін жұмыстарына тиісіп жатқанда Мерси біреуін құлатады. Екіншісі келіп қылқындырып жатқанда оны да пышақпен құлатады. Артынан ол жерге Чарли келіп кедергі жасаған жоқпын ба дейді. Сосын олар түнделетіп Чарлидің үйіне барады. Чарли тағы да керемет тамақ дайындап береді. Келесі күні Чарли мен Мерси екеуі Роланның бұрынғы жеке үйіне барады. Ол жерді де қопарып тастапты. Бәрі сол ақшаны іздеп жүр екен. Негізі 50 мың доллар. Артынан Чарли қонақ үйге барып, бөлме жалдап дайындалып кетейін деп жатқанда, лифттен әлгі Нишидің нөмір бірінші адамы пайда болады. Екеуі бір-бірімен атысып, Чарли одан қашып кетеді. Мерси болса Чарлидің үйіне келсе, Чарли жаралы отыр. Аяғына оқ алыпты. Соны емдеп отырады. Келесі күні Чарли мен Мерси екеуі Роланың анасының үйіне барады. Роланың жеке қорапшасы бар еді. Кәдімгідей құлпы бар. Мерси соның құлып сөзін теріп, қорапшаны ашса, ішінде ақша жоқ. Сонда анасы, ақшаны іздеп жүрсің бе? Оны мен құрттым, ота жасаттым деп кеудесін көрсетеді. Артынан Чарли екеуі кетіп бара жатады. Мерсидің іші күйіп отырады. Олар бір кафеге кіреді. Ол жерден Мерси бір диск алады. Енді кетейін деп еді, жігіттер оны ұстап алып, сені Ниши іздеп жүр дейді. Чарли жетіп келіп оқ атады. Сосын Чарли Мерсиге бір тыныш жерге кетіп қал дейді. Өзі жалғыз қалғанда оның артынан тапаншамен бағанағы Нишидің дәу адамы жетіп келеді. Чарлиді ұстап алады. Чарлиге көлік жүргізіп қойып, олар Ниши жаққа бара жатады. Жолда жаңағы жігіт шыны бөтелкемен сусын ішіп отыр еді. Чарли қатты басып алдағы көлікке соғылады. Сонда бөтелке әлгі жігіттің аузына бірақ кірген екен. Чарли болса өзінің заттарын алып, маңайда тұрған басқа бір кішкентай көлікке мініп кетіп қалады. Бір кезде Мерси қоңырау шалады. Тұтқаны көтерсе, әр жақта Ниши сөйлеп тұрады. Бұрынғы жер дейді. Чарли сол жаққа барады. Алдыңғы кадрларды көреміз. Чарлиге киімдеріңді шеш деп жатады. Бір кезде Ниши Мерсиді ұстап тұрып келеді. Диск әкел дейді. Сол кезде Чарли Мерсиге қарап, астыңа қараш дейді. Мерси астына қарап қалғанда Нишидің басына оқ деді. Билд деген досы тигізіпті. Чарли Мерсиді босатады. Сонда Мерси көлікке қарап, мынау не дейді? Чарли болса, бұл алғашқы итальяндық затым дейді. Осылайша екеуі Италия жаққа жол тартады. Сол жақтан үй алмақшы болады. Солай кино аяқталады.